Қайырлтан, Алматы арнасының тұрақты көрермендері. Эфирде таңғы Алматы репортажы. Біз осы уақытқа дейін сіздердің назарларыңызға түрлі тақырыптағы репортаждарды ұсынған болатынбыз. Я дұрыс айтасың. Өткен аптада біз репортажымызды көлікте түсірген болатынбыз. Енді бұл жолғы репортаж көкте түреміз. Я бақыт сенің айтқаның дұрыс. Ал бүгін біздің еркімізге таңдауға 5 түк ұшақ пен 5 ұшақ берілді. Біз оның ішінде біздің түсіру тобымыз сиятындай мына сары ұшақты таңдап алдық. Ал сонымен кеттік пе? Жүріңдер, кеттік. Біз қазір мені жүріп бара жатырмыз. Әрқайсымыздың құлағымызда құлақ қап бар. Мен өмірімде бірінші рет ұшып тұрмын ба қасені білмеймін, бірақ мен өте қатты қорқып отырмын. Индира, білесің ба, бұл негізі ғылым тілінде аэрофобия деп аталады екен. Бірақ сен өзіңді қорықпаймын деп сендірсең, қорықпайсың. Мен енді осы көрермендер үшін өз қорқынышымды жеңіп көрейін. Қазір көреміз, мен өзімді барынша сендіруге тырысамын. Менімен бірге сіздер де енді менің қорықпайтыныма сене отырыңыздар. Ал енді біз бісміллә деп көкке көтерілейік. God's great big family, and it's true. You know that's all we need. Шамамен, 50 метр биіктікте самғап келе жатырмыз. Дегенмен, қорқынышты болғанмен, осыдан алған әсер соған тұрарлықтай. Василий, мына өзенге қараңыздар, қандай әдемі көрінеді. Бұл жердің таза ауасы да ерекше. Сіздерге де дәл осында келіп, көкке ұшып, Алматы қаласын төбеден көруді кеңес береміз. Мына Іле өзені, Іле өзенінің ұзындығы 1001 шақырым. Ол бастауын Қытайдан алып, еліміздің атақты Балқаш көліне құяды екен. Жалпы мына ұшақтың да шығу тарихы өте бір қызық екен. Біз өткенде қарап отырып, мынандай мәліметтерге тап болдық. Жалпы ұшақ дегендерді инелікке қарап жасаған екен. Оны әдетте өздеріңіз білесіздер, көп нәрсе Қытайдан шығады. Бұл ұшақтың да алғашқы нұсқалары ойыншық ретінде Қытайда жасалыпты. Яғни ол біздің заманымыздан бұрынғы 400 жыл бұрын. Әлі өзені түгіннен емес, бізге жерден көргенде ол әдеттегідей болып көрінеді ғой. Ал мына жоғарыдан қараған кезде ол тура бір сарқырама сияқты, жоғарыдан төменге құйылып тұрған сияқты болып тұр. Ал сен не көріп тұрсың, Индира? Менде мына жағында Іле өзені жатыр, ал мына жағында жазық дала. Жалпы бүгін Қазақстанның жерінің кең екеніне көзіміз жетіп отыр. Жоғарыға көтерілу үшін де ауа райы қолайлы болу керек. Дәл қатты дайындалғанбыз. Бұл съемкаға келіпке түсірілім тобы, жалпы көлік бәрі де алдын ала дайындалған, тек ауа райына ғана қатты қобалжыған болатынбыз. Бүгін бізде бір алланың өзі деп отырғаны, өйткені ауа райы өте тамаша. Дәл қазір мына бір тамаша көріністі осы тұманның кесірінен біздің бейнекамераның объективі ала алмай тұр, жердегі көріністі. Бірақ оны біз көріп тұрмыз. Өкінішті әрине. Бізге сеніңіздер, бұл өте әдемі көрініс. Қызығына кіріп кеткендігіміз соншалық, біздің түсіру тобының режиссері тіпті осы ұшақты басқарып көрді. Әрине, қалай болған, Индира айтып берсін. Жалпы біз өзіміз көкке көтерілген сайын өте қатты үреге бөленіп жатырмыз. Бұл былай айтқанда өте қорқынышты, әрі өте қызықты. бірақ қазір қалғанған әсеріміз әрине, бұндай әсерге кетсе бөле дегенмен өте тамаша, керемет. Біз бір жаңара қорқып жатқан сияқтымыз. Жақта тағы да Іле өзенімен қоса егістік алқаптары да бар екен.
егістік алқаптарында не егілетін әрине мен білмеймін. Эндира, сен білесің бе, мына егістік алқаптарында қандай? Менің ойымша бидайлар егілетін сияқты, өйткені жан-жағындағы бір қалып кеткен егістіктерге қарайтын болсақ, бидай сияқты көрініп тұр, сондықтан бұл жерде біздің астық өндіретін егістік алқаптарымызда болуы әбден мүмкін ғой. Мүмкін, мүмкін. Әуеде де ұшақтар мен тікұшақтарға арналған жолдар бар, және тура жердегі жол сияқты бұл жерде де өзінің ережелері бар, өзінің бір кедергілері бар. Ол туралы Индира айтып берсін. Мәселен, айтатын болсақ, біз судың үстінен ұшқан кезде өздеріңізде байқаған боларсыздар, өте бір кедір-бұдыр жолмен жүрген сияқты сезімде болдық. Бұл су жолы деп аталады екен, яғни судың үстінен ұшқан кезде ұшақ болсын, тікұшақ болсын, міндетті түрде ол солай өтеді. Жалпы мынау жерде көліктердің бар жылдамдықпен жүруіне мынау біз сияқты адамдар кедергі жасайды ғой, ал әуеде құстар да кедергі келтіреді. Ол туралы кейінірек бізге толығырақ біздің ұшқышымыз түсіндіріп өтетін болады. Мінекей, құрметті көрермен, еліміздің көркем табиғатын тамашалап, жоғарыдан тамашалап болдық. Енді міне ақырындап жерге қонып жатырмыз. Қазір осы ұшақтың, енді көліктің жылдамдығымен салыстыратын болсақ, қазір қонып жатқан кезде ұшақтың шамамен 60 шақырым, сағатына 60 шақырым жылдамдықпен келе жатыр ұшақ. Даже өз көзіме өзім сені алмай келіп жатырмын. Мінекей, құрметті көрермен, алған әсеріміз енді айтып жеткізе алмаймыз. Сен қандай әсер алдың Индира? Мен бір тура ғарыштан келген сияқты болып тұрмын. Бақыт әуеде айналып жүрегіміз алып, енді әуеде жүрген керемет, бірақ жерге жететін ештеңе жоқ екен. Әуе кеңістігінде шуға ауа райынан басқа қандай кедергілер болады? Құстар кедергі болады, бірақ бүгін олар бізге бөгет болған жоқ. Өйткені біз бір-бірімізді түсінеміз, тіпті өзара келісіміз бар. Өзіміздің нақты жолдарымыз бен бағытымыз бар. Ұшақтар қандай жағармай қолданады? Авиациялық жанармай. Оларға кететін жағармай шығыны әртүрлі. Өйткені ол ұшаққа байланысты болады. Қонақтар еліміздің көркем табиғатын тамашалауға қаншалықты жиі келеді? В основном летом, летний период, когда тепло. Қонақтардың дені жаз мезгілінде, яғни күн жылы өзенге шомылуға болатын кездерде келеді. Бұл жердің табиғаты тамаша, оны өздеріңіз де көрдіңіздер. Ал жаз мезгілінде тіптен керемет болады. Күз бен қыс айларында адам көп келе бермейді. Қанда-санда болса да көкке көтеріліп осы керемет табиғатты тамашалап тұруға болады. Сонымен бізге берілген уақыт осымен тамам. Келесіде кездескенше, қош сау болыңыздар.